Татлы тушлер мевсімі. Бір қартның дөрт оғлы. Бірінші қасым. Бір заманда бір қарт бар екен. Бұ қартның да дөрт оғлы олған. Бұ оғланларының дөрті де евден чықмай. Бабасының кетіргенінің ашап ята екенлер. Күнлерден бір күн оғланларының бабасы оле. Бабасыны жиялар. Арадан 4-5 күн кече, насыл олса да, бабасының топланған шелеріні ашап кеченелер. Күн келе, ашайдылары біте. Ашайд біткен сон, дөрті де ашайд қыдырып, елға чықмаға қарар берелер. Дөрті дөрт яққа кетмек үчін азырлық көрелер. Елға чықмаздан әвел, оғланларының бұйығы. Илкеде бабадан қалған малларыны үлеше екді, сон кете ектей. Қалғанларыны да оның бұл сөзіне разы олалар. Ояқ, бұяқ бақалар бабадан бір ескі намазлықнен бір жүббе қалған. Оларының дөртуді намазлықның дөрт көшесіне япышалар, әр дөртуді намазлықны озыне алмақ үшін қабға етелер. Бұ қавғаның үстіне бір адам раст келе. «Бабаңыздан мал қалды мы? Неге талашасыңыз, я?» дей. «Ебетті қалды!» деп жевап берелер. Намазлықның да, жүббенің да өзлеріне көре бір марифеті бар екен. Намазлыққа мінсен, намазлық көкке ұчып кете екен. Жүббені киген күші ісе, ішті көрінме екен. Елжу яшларының даваларыны кесмек үчін, «Бар, дортыңызды чапышып келіңіз. Кімде алдында келсе, намазлықны да, жүббені да она берірім», дей. Оғланлар чапышмаға кетейлер. Елжу бұ яшлар кеткен күбі, озу намазлыққа отыра, ұча да кете. Елда кеткен вақытта бұ елжу бір арыслан, бір қырмызға, бірді қарталының қауғасына раст келе. Бұларының қауғалары да леш үстіне екен. Елчу даваджыларының янына барады. «Неге давай тесіңіз, я?» деп сорай. «Мынау лешінің олешік оламаймыз, шуңа да дава етеміз», деп жевап берелер. «Вай, тевкелер, оңа дава етмек не керек, я?» дей елчу. Қарталға лешінің ішіні бере. Қырмызқаға да бір парча башының майыны бере. Арсланға есе хитап етіп, «Саңа да теміз ет қалды», дей елчу. Шай етіп, даваны кесе. Елчу да өз елуна кете. Кете-кете, бір вақытта бір шерге барып түше. Анда мұсафырханеде ята, амма ятақ парасы үшін оның янында еч бір қапығы біле йоқ екен. Елчу бұма бақмадан озыне аш суф, ята қазырлата. Тамам шүкінлерде де падишаның қызы қожаға чықажақ екен. Ләкін о озының чекісі қадар алтынлы олған адам қыдыра екен. Елчу падишаның қызыны алажақ ола. Қызны көрмек үшін мейданлыққа топланған халқының янына бара, ләкін халқының арасына кірседі, қызны көрменің чаресіні тап алмай. Елчу яваштан шу ердеке бір азбарға кіреді, тылсымлы жүббені кие, көрінмеген адамға чевіріле. Шай етіп, падишаның қапылары арасындан ічері көре, қызның яшаған одасына бара, қызны көре. Бұ вақытта падишаның қызы йоқла екен. Елчу бір да өз тылсымлы жүббесіні ортунеді, инсан сыпатыны ала. Қызының янына келіп. «Тур, маңа алтыны айт, айтмасам жаныны алырым», дей. Қыз ятқан ерінден абдыра бел үстіне тұра. «Ояқ, бояқ баға ләкен іч бір кімсе көрінмей. Бұ насыл шей? Менім чевре чәтім еді қат аскернен сарылы. Мында адам насыл күрейчек? Менім ішіткенім туш оса керек», деп түшіне. Кенеді юқламаға ята, елчу ой сөздеріні кенеді тікрарлай. Қыз кенеді ояна, кенеді бір кімсе көрінмей.
O oz başını. Bu canım, dostum mı, ne? Dep korkmağa başlay. Bu arada yolcu jubbesini biraz açadı, kızğa korunup ala. Senin dostumun var mı? Nasıl şey, sen bundan nasıl kırdın? Dep soray. Ebedde tılsımım var, dep cevap bere. Bundan son, kız da ona özünde tılsımlı yüzük olğanını ayta. Künlerden bir kün, kızının ağırlığı kadar altın getirip kızını alacak olalar. Kız trazige mingende, parmağına tılsımlı yüzüğünü taqa eken. Yüzüğünü taqqan son, Macar'nin kelgen altın bile kızının ağırlığı kadar çek almay. Yolcunen dostlaşkan kız, o yolcuğa iki torba altın bere, o yüzüğünü de torbağa taşlap. Mınaşay etip, sen meni alırsın, dey. Macar'nin altın getirgenler kızını alalmay kaytalar. Yolcu ise iki torba altının kızını özüne ala, Асырет-асыретіне қауыша. Маджарнен алтын кетіргенлер ісе бұ ішке шашып қалалар. Шай етіп, елджу падишанын киевы ола. Қыз қожаға чыққан сон, әр күн бабасыны йоқлап келе. Татлы тушлер мевсімі.